Қазақстанға ең көп инвестиция құят мемлекеттердің бірі Нидерланды елі. Бүкіл әлем көмір сутегінен бас тартып баламалы қуат көздеріне көшкен тұста, бізге де жасыл энергетиканы пайдалану жобаларына қажеттілік артқаны белгілі. Отандық экономиканың ілгерлеуіне Нидерландымен қатар ақыр, Швейцария, Ресей мен Ұлыбританияда инвестиция құюға мүдделі. Декарбонизация жобасын іске асырумен қоса жергілікті тау-кен өндірумен өңдеу өнеркәсібіне үлкен үміт артылып отыр. Дегенмен шетел инвесторларын көптеп тартуға кеден және салықтық нормалар әлсіз инфрақұрылым мен визалық мәселелер кедергі келтіріп отыр. Бұл бағыттар бойынша біз жүйелі түрде жұмыс жасап жатырмыз. Инвестициялық ахуалды жақсартуға бар күшімізді салудамыз. Бізде шетелдік инвесторлардың мәселелерін шешетін инвестициялық штаб құрылған. Барлық сұрақтар сол жерге жіберіледі. Омбудсменіміз де бар. Шетелдік инвесторларды ұстап отыруға мемлекет тарапынан қолдау бар.